Бүрлілік ұстаздар да төл мерекелерін тойлат. Мереке қарсаңында ұстаздар аудан әкімі Миржан Сатқановтың алғыс хатымен марапатталды. Толығырақ бейнематериалда. Қазіргі таңда ауданның білім беру ұйымдарында 1132 педагог жұмыс жасайды. Олардың 79% жоғары білімді. Ауданның білім беру саласында жағымды жаңалық көп. Мереке қарсаңында ардагер ұстаздар Надежда Шиганакова Қазақстан Республикасының еңбек ардагері медалімен, ал Алтын Қадырғалиева Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісімен марапатталды. Ақсай қалалық нөмірі 6-шы мектеп лицейі облыстық орта білім беретін үздік ұйым байқауында жеңімпаз атанып, облыс әкімінің арнайы грант иеленді. Әкемен анадай бірге сыйлап жүру керек, сонда халқымыз көріп біліп жатқанды ойлаймыз. Енді біз екі мектебімізді биыл үлкен жөндеуден өткізіп жатырмыз. Шын айтқанда ол да ауыр нәрсе. Бір-бір мектебіміз 10 мыңның үстінде квадрат. Енді бұйырса 2-3 ай бұрын осы алдағы айдың басында аяқтағымыз келіп отыр. Бәріміз әдісі. Сондықтан біз енді қолдан келгенше материалдық көмектің бәрін жасаймыз. Сіздердің аманшылығыңызды тілейміз. Осындай ұлағатты ұстаздарымыз бар деп оларға мықты шәкірт тілейміз. Аман жүріңіздер, еліміз аман болсын. Осы 13 жыл басшылық қызметінің ішінде біздің мектепте талай өзгерістер болды. Осы уақыттың ішінде біздер материалдық базаны қазіргі талапқа сай етіп, сай деңгейге жеткіздік. Алғашқы кәсіптік білім беру кабинеті біздің мектебімізде ашылған. Сонымен қатар соңғы жылдары бір үлкен жетістігіміздің бір деп есептеймін біздің ұжымның. Ол жаңағы энергия сақтау, үнемдеу жағынан үлкен дүниежүзілік банктің грантына ие болуымыз. Яғни мектебіміздің келбеті өзгеріп, жақсы-жақсы жұмыстар жасалды. Барлық әріптестерімді, ұстаздар қауымының барлығын осындай төл мерекесімен құттықтағым келеді.